Қостанай облысының Амангелді, Жангелдин аудандарында тасқыннан зардап шеккендер үшін жеке үйлердің құрылысы жүріп жатыр. Қос ауданда алдағы бірер айда 68 баспана бой көтермек. Одан бөлек Қостанай Арқалы қаласындағы көп қабатты үйлерден 115 пәтер сатып алынған. Қиындықты еңсеруге кәсіпкерлер қаншалықты үлес қосты? Әріптесім әзірлеген репортажда. Табиғи апаттан зардап шеккендерді баспанамен қамтуда бизнес өкілдерінің көмегерен. Мысалы, қазір беріліп отырған 115 пәтердің 84-ті жеке компаниялардың қаржысына алынып отыр. Көңілі қаяу жандарға қолышын созғандардың бірі қостанайлық кәсіпкер Бауыржан Қарамакин. Ол облыс орталығында өз салып жатқан Меңдіқара шағын ауданындағы жаңа үйден 10 пәтерді баспанасы қалған отбасыларға ұсынып отыр. Айта кетелік, бұл құрылыс компаниясы өткен жылы Әулиекөл ауданында орман өртінен барынан айырылған ағайынға 36 үй салып берген. Зардап шеккен отбасыларға компаниямыздың атынан 10 пәтер сыйға тартып отырмыз. Пәтерлер 36-40 шаршы метрден құралған, көлемдері ауқымды, ыңғайлы, дайын пәтерлер. Осынау қиын кезеңде бір ел болып көмек беру әрбір азаматтың міндеті деп ойлаймыз. Ал Амангелді, Жангелдин аудандарында Қазақстан халқына қайырымдылық қорының қаржылай қолдауымен 68 үйдің құрылысы басталды. Одан бөлек Арқалық қаласында тағы бір отандық компания 50 пәтерлік көп қабатты үй салғалы жатыр. Бұл баспаналарда оңтүстік аудандарда тасқын салдарынан үйсіз күйсіз қалған отбасыларға берілмек. Құрылыс аяқталғаннан кейін үйлердің барлығы бастапқыда коммуналдық тұрғын үй қорына тапсырылады. Заңға сәйкес тұрғындар баспанамен қамту жөнінде өтініш беруі тиіс. Оны арнайы комиссия қарап тиісті шешім шығарады. Сосын жаңа үйлер тұрғындардың жеке меншік иелігіне өтеді. Өңірдегі су басқан үйлерді зерттеу жұмыстары жақын күндері аяқталады. Қанша жаңа баспана тұрғызылып, қаншасы жөнделетіндігі соның қорытындысы бойынша анықталады. Әзірге облыс орталығында табиғи апаттан зардап шеккендерге 39 жеке үй салу жоспарланып отыр. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет.